Қазақстанның теңіз флоты мұнай тасымалдайтын екі бірдей жаңа танкермен толықты. Тараз және Лиф деп аталатын кемелер Қазақстан мұнайын Каспий теңіз арқылы шетелге экспорттайды. Осылайша Транс-Каспий дәлізінің әлеуеті артпақ. Су көліктері қара алтынды биыл желтоқсан айынан тасымалдай бастайды. Толығырақ әріптесім Махаббат Нұржанқызы айтып берсін. Жаңа танкерлерді салтанатты түрде қабылдау рәсімінде екі елдің туы көтеріліп, әнұран шырқалды. Кемелер Ақтау, Баку теңіз бағыты бойынша жылына 750 мың тонна Қазақстан мұнайын тасымалдайды деп жоспарланған. Жаңа су көліктері Қазмұнайгаз бен Араб әмірліктеріндегі AD Ports Group арасындағы ынтымақтастық аясында сатып алынды. Мемлекет басшысы тапсырмасы бойынша қазір орта дәлізінің дамуы жүріп жатыр, қарқынды жүріп жатыр. Біз биылдан бастап алғашқы мұнайымызды сол Бакуға қарай, сосын Баку-Тбилиси-Джихан бағыты бойынша тасымалдау жұмыстарын бастадық. Енді біздің жалпы жоспарымыз бірлескен кәсіпорнымызды әрі қарай дамыту. Оның ішінде танкерлер, басқа да жаңа кемелер бар, контейнер таситын. Су көліктері 8 мың тонна жүк көтеруге қауқарлы. Ұзындығы 140 метр, ені 17 метр болатын танкерлер 4 метр тереңдікке дейін түсе алады. Кемелер озық басқару жүйесімен жабдықталып, халықаралық қауіпсіздік және экологиялық талапқа сай жасалған. Ал AD Ports Group басшысы Қазақстанмен әріптестік қызметін жандандырып, жаңа кемелер құрастыруды жоспарлайды. Біз Қазақстан компанияларымен жұдырықтай жұмылып жұмыс істейміз. Араб әмірліктеріндегі теңіз академиясы қазақстандық мамандармен тәжірибе алмасуға дайын. Каспий теңізі екі ел арасындағы байланыстың бастауы. Әрі қарай ашық мұхиттарға шығып, жаһандық логистикаға аяқ басамыз деген жоспар бар. Сондай-ақ Маңғыстау облысы әкімдігі еліміздің көлік логистика саласын дамытуға бағытталған бастамаларға қолдау білдіретінін жеткізеді. Махаббат Нұржанқызы, Информбюро, Маңғыстау облысы.